бүгінгі талдайтынымыз бұрауы бөлік тертолғау ма сұрауы бөтен жыр ма қазір көресіздер армысыз ағайын бүгін иран ғайыптың ғайыпнама атты төрт томнан тұратын кітабын талдауға жиналдық Үркірге автор иран ғайыптың өзі келді бірге мұрат ахманов пен бағдат мүбәрәкті шақырдық үркерге қош келдіңіздер кітаптың көлемін көріп отырсыздар әке мен бұл кітаптың асына әдейі таразы қойып қойдым. таразы егер дұрыс істесе қазір 16 килограмм 500 граммды көрсетіп тұр мына 4 том кітапқа Үху. көрдіңіздер ғой қалыңдығы қандай енді қазақ әдебиетінде мұндай поэзиядан томдықтар шықты ма шықпады ма мен білмеймін тіпті прозадан да болмаған шығар әйтеуір үлкен еңбек екенін білем. сіздің 2030 деген поэма диалогыңыз бар осы кітаптың ішінде тұр сол поэма диалогыңызда 2030 бағдарламасын сайтан өлтіріп жамандайды періште аспанға көтеріп мақтайды мадақтайды сонда сайтан мен періште бір бірімен сұхбаттасып отыр диалог жасап отыр сіздің тіліңізбен айтқанда сіз қай жағындасыз сайтанның жағындасыз ба періштенің жағындасыз ба мен сайтанның жағындамын қазір бүгін сайтанның жағындасыз yeah, неге десеңіз періште сайтанмен орнын ауыстырған ғой қазір а кешегі күні періштенің жағында болдыңыз ба әуелгі кезде періштенң бұны жағын? қай жылы жаздыңыз а, бағдарлама қабылданды ғой yeah. иә содан екі күнге кейінжа протесттік көңіл қайдан келді сізге иә yeah, yeah. басы балай басталмай ма 2030 yeah. нету жұртты ақымағы ету басталған хамбалықтың сөресіне жету ал енді сіз сайтанның сөзін айттыңыз енді періштенің бір шумағын айтпасаңыз әңгімеміз түгел болмайды оның енді соңғы шумағына иншалла деп бітеді ғой ең соңы иә yeah. иншалла жететін шығармыз осы сайтанның сөзінің бәрін жоққа шығарасыз ғой шығарып отқан жоқ жоқ періште жоққа шығарады ғой енді шайтан арқылы жетеміз деп отырмын ғой енді дегенмен періште ә жауап қатқан кезде 2030 мың отызда ақтайсыз өлең жырдың оң терісі бірдей деген өлеңіңіз бар екен енді халықтың сөзі ғой иә yeah. сіз сондай шеберліктің деңгейіне жеттіңіз иә бірақ мына өлеңдеріңіз буырадай буырқанып тұр енді өзіне өзі сыймайды сіздің өлеңдеріңізді оқып отырып сіздің өзіңізді адам көрмей жатып көз алдына елестетуі мүмкін не қара өлең емес не ақ өлең емес бұл не өлең түсіндіріңізші бірақ ұнайды басын ашып қояйын ұнайтын нәрсе болған соң жаза бердім әйтеуір сіз енді әдебиеттің білімін москвада алдыңыз иә межиртен оқыдыңыз одан бұрынғы оқуыңыз не қазақтың қазіргі бұрынғы ленин атындағы политехникалық тау институтың таукен институтын бітірдім мен мына өлеңдеріңіздің ешкімге ұқсамайтыны содан шығар мүмкін содан кейін алматының экологиясы туралы өлең жазып жүргеніңіз де содан шығар сіздің тақырыптарыңыз әртүрлі тақырыптарыңыз yeah. әртүрлі бірақ енді бәрінде көбінде протесттік ыыы ә, көңіл күй бар бірақ арна өліңдер көп көбі екен соның барлығы адам. өлген адамдарға арналған екен эпитафия неге осы өлген адамдарға көп жазасыз өлген адамдарға ешкім жазбайды ғой менен басқа сосын жазам. тәкен әлімқұловтың кертолғау кері қарай шертілгендей деген өлеңі бар екен бұл кертолғал күйге қатысты айтып отыр бірақ енді оны бұл жерде дәл мағынасын беріп отқан шығар астары бар сіздің жырларыңызда да осындай ма деймін бір кертолғау кері кету кері кеткенде әрине ар жағында жыраулар тұрғаннан кейін ол жерде біз жаман мағынасында айтып отырған жоқпыз ғой осы өлеңдеріңіз туралы бір екі сөз айтыңызшы тағы да осыны ойланып ойланып кері кеткен деген осыдан қырық жыл бұрын ага. кері кеткен деген әдебиеттің түп атасы ә, бәрібір драма. драма иран ғайыптың шығармаларының ә, сіз қаншауын ә, сахналадыңыз режиссер ретінде қаншауын қойдыңыз ә, мен ағаның жеті пьесасын сахналадым ә, х ә, бір пьесасын үш рет сахналадым ә, ол алтын ажал мына ә, егемендік алған кезде шыққан пьесасы алтын ажал кейуана бейтөре қайтыс болған үш баланың басын қоса алмай әлек болады uh -huh. содан енді менде де күнім бітті маған uh -huh. көрғаз дегенде үш баласы көр қазып жатып сол жерде алт ат алтын тауып алады да uh -huh. аяғы үшеуі бір бірін өлтіреді үшінші қойғаным ә, талдықорған театрында қойғаным ә, да фестивальда бас жүлде алды Үйкені бұл бітпейтін тақырып қай күнде де қазаққа тиесілі санап беріңізші жетеуін жетеуін бірінші жаңағы алтын ажал екінші махамбет Ө, фатима Ө, фатима мына ә, кім мұхтар білемін ә, ма... оқыдым Ө, содан кейін ә, ә, мәңгілік елдің алтын адамы ә, сүйімбай естай ә, құрлы кер кеткенді қойған жоқсыз ба сіз кеткенде ә, мен себепкер болдым жазуға бірақ қоя алмадым ә, өте күшті шығар иә ал енді, мәке айтыңызшы бұл кісінің шығармаларын қою қиын ол енді күрделілік жағын бөлек алып қояйық ә, өткізу енді әртүрлі кедергілер болуы мүмкін өйткені тақырыптарының барлығы ә, шетін тақырыптар дейміз ғой сондай бір жасқанған жоқсыз ба қиналған жоқсыз ба неге сонша қызықтыңыз бұл кісіге өйткені жаңағыда терең бұнда шындық жатыр ага. жаңағы сайтанның сөздерін кейбір шындық деп алуға болады шындық ага. деген бұл ұят ар ұят ага. пен ар айтылған жерде бәрі тайсалып шыға келеді қорқат, қашат одан ага. сол сияқты ирамбек ағаның қойылымдарынан жаңағы сайтанның сөзі деп түсінгендер қорқады қашады қорқақтайды оның кесірі де қойылымға тимей қалған кездер болған емес иә әрқашанда алдымыздан шығып отырды ол фестиваль кездерінде болып отырды біз махамбетті қойған кезде тура алдымыздан сондай мәселе шығып бас жүлде алып тұрған жерінен бірінші орын жазылып қойған жазылып қойғанр грамотасы жазылып қойғанды кері жазып бір бас жүлдені басқа жерге салып беріп жіберді қазір жиырма жыл болды орал театры сонымен ашат махамбетпе міне әлі сол жүріп репертуардан түспейді ал енді осы сонда аға айтты екі жылдан кейін махамбетті қайта өлтірдіңдер ғой деді жюриге анық айтты көздерін мәңгілік елдің алтын адамын біз қойып жатқан кезде енді аға оны одан 29 жыл бұрын жазған екен сол алтын адамды қойып жатқан кезде орал жақтан не табылды алтын әйел адам әйел адам бейнесі өйткені ағаның шығармасында әең соңында алтын адам әйел адам болып шығады ана сондай бір сәйкестік өте әдемі келі иә бәрекелді жеке бір айтатынм бұл кісі қоюын қояды қоюын қояды халық келеді қырылып содан шамалыдан кейін ол жаңағы сіздердің тілдеріңізде не дейді қамаққа түседі үй қамаққа yeah. театрдың yeah. жатады мынау yeah. үш no. yeah. спектакль жатыр мына әуезовтің қамағында сүйінбай жатыр абай жатыр ән мұхит жүрмей басқа жақта байды... да бағдат бәрібір өлеңге келейік драма бұл жерде өлең ғой бәрібір өлеңмен жазылған ирахаңның поэзиясын өзің ақын ретінде қалай бағалайсың әрине енді ирахаңның поэзиясы жаңа сіздер айтып отырсыздар ақ өлең жоқ немесе қара өлең келіспейді деп бұл кісінің өзі шығармашылығын оқып отырсақ қара өлең мен ақ ажыратпайды бәріне поэзия деп қарайтын сияқты негізінен дұрыс жаңағы поэзияның даму процесіне қарасақ жыраулық әдебиет айтыс өлең ең биігінде поэзия бізде оны қазақтың поэзиясын биікке шығарған абайдан бастауға болады сондықтан да ер ә, ағаңның мысалы жаңағы айтып жатыр қайғы қасірет ә, драмасында толған бұл кісінің ә, лирикалық екпіні де мықты мысалы самайын қырау шалған жүзі баяу қайда безіп барады күзім жаяу о ғажап көктем мен нұр қыр төсіне аңғармай төгіп алды қызыл бояу дейді бәрекелді кәдімгі қара ән ғой қараңызшы міне бар деймін бүкілі yeah. бар бұл ксі бұл кісі өзі мүмкін ажырата алмауы мүмкін поэзия бірақ бұл жерде енді не жатқан жоқ жаңағы бір шумақтың ішінде бірақ өлең формасын көп өзгертетін сияқты иә жолға бөлу ол менің көңіл күйіме байланысты ғоймүмкін адамның өзі лирикалық сәті болады ғой сол кезде де мысалы бір ерақаңның кезіндегі кеңес кезінде совет кезіндегі поэзиясы мен мына тәуелсіздіктен кейінгі поэзиясы жаңағы форманың өзгергені осы кейінгі тәуелсіздіктен басталды деп ойлаймын н негізі бірақ жаңағындай мысалы тағы бір өлеңі бар оны көп ақындар сала құлаш қылып жаза береді ерахаң бір ақ ауыз сөзбен жеткізеді көктем үрен қыс сүрен күні құрсын ғашықтың кеше оттан ыстық бүгін боқтан сасықтың дейді бір түйінен осындай бір тапқырлығы бұл кісінің өлеңдерінде көп кездеседі сан алуан тақырыпкөркем көркемдігі де көздің жауын алады көне сөздерді де жақсы пайдаланады бұл кісі жалпы шығармашылық лабораториясында өте сауатты қараған ә... қазақ әдебиетінің бір көрнекті өкілі деп ойлаймын мен бұл кісіні мына драмада негізі ең биік драмалар классикалық шығармалардың барлығы шекспирден бастап алатын болсақ бері қарай бәрі ақ өлеңмен жазылған пушкинде де лермонтовта да ақ өлеңмен жазылады сонда ағамыздың ақ өлеңмен жазылған драмалары жаңа, 90 ауыздың тобықтай түйіндері бір екі ауыз сөзбен ақ жетіп жатады ғой соған енді солай жазылған нәрседе актерлардың ойнауына немесе сол образға жеткізуіне қаншама әрекет құрылу керек режиссерлардың қойылымға деген кең фантазиясына жол береді кеңістік береді былай тұжырымдап жазып қойған емес мынандай мынандай бүйтеді сөйтеді авторлар да бар ғой аға өйткені Ө, драматургтың үлкен мектебін өтіп келді ғой иә үш пьеса жазған адам енді қазақта ондай жоқ шығар деп есептеймін өйткені бұл кісінің қойылымдарын мен жетеуін ғана қойсам енді әлі қырық бесі бар ағаның қойылымын қойған режиссер мен ғана емес сонау үлкен режиссерлардың барлығы қойған, ә, қойған. асекеңнен бастап кеше ғана өзіміздің болат атабаев ол кісі қойған оразымбетов ағамыз да ағаның дүниелерін қойған қуандық қасымов менің құрдасым қорқытты шетелдік. иә міне әуезов театрында шетелдік режиссер келіп қойды бірге болдық аға парижде міне дом творчества деген бар всемирный соның отыз ең керемет спектакльдердің қатарына кірді қорқыттың көрі бағдат біз өзі көбінесе өлең дегенде енді қазақ ұғыммен лириканы көз алдымызға елетет, елестетеміз ғой иә yeah. жаңағы сенің оқып отырған мысалыңда да соған келеді ал бірақ енді бұл кісіде көбінесе бір агрессивті өлеңдер иә мағынасы мазмұны жағынан өзі өлең қаншалықты азулы болу керек осы иран шығармаларының фонында негізінде айтып бере аласың ба жалпы бұл кісіне сіз айтып отырған иә агрессивті бұл өлеңдердің ішінде жалғыз ыыы ә, ирағаңның қайғы қасіреті мұқтаж жатқан жоқ ыы ә, керек десеңіз бүтін ұлттың оған керек десеңіздер адамзатқа ортақ қай қасіреттер жатыр ә, ирахаңның өлеңінен әркім өзін тауып алмаса ә, бұл өлең болмаушы еді ғой иә yeah. сондықтан да ә, көшеде жүрген көлденең көк аттың да айта алмай жүргені бар иә yeah. жеткізе алмай жүргені бар барлығы осы кітапқа ы ә, жаңағы өлеңінен тауға болады басын жеке басындағы қайғы қасірет те жалғыз бұл кісіге тиесілі емес uh -huh. кімнің басынан өтпей жатыр болған соң өз халқының тағдырын өзінің тағдырындай жете білетін жанкешті ақын деп ал енді мен мынандай ыыы тұрғыдан қойсам қайтеді сұрақты қазіргі біздің өлеңдеріміздің қазақ поэзиясындағы енді бәрін бірдей айтып отырған жоқпын жалпылай алғанда кемшілігі драма жоқ өлеңдерде драма жоқ ал бұл кісінің өлеңдерінің барлығында драма бар десем оған қалай қарайсың иә драмаға толы қайшылыққа толы ыыы Қайшылық. енді ә, ол үшін шығармашылық лабораториясы бар ол өте көп мен бар, көрдім таңғалдым біріншіден екіншіден оқығаны бар әдеби ортасы үлкен мықты болды біздің жастар драмаға бара алмай жүрсе оған ө, білім керек қой білім керек ол жерге бас жоқ көз жоқ бәріміз де жетіп барғымыз келеді бірақ өзіміздің өремізді білеміз ғой мх алдыңғы буын драма деген енді жаңағы өзіңіз айтып кеттіңіз ең шыңы ғой енді иә yeah. биігі онымен оқырманды онымен көрерменді баулау екінің бірінің қолынан келе қоймайды деп ойлаймын мына ұл кісінің қойылымдарының артынан соңынан көрермендерді бақылап отырамыз ғой бейжай кететін адам жоқ қой бәрі неше түрлі ойда кетеді есте қалатын фразаларды көп қолданады иә мына кітаптың біз құрылымын композициясын қарайықшы бұл енді өмір бойғы шығармаларыңыз ғой енді кейбір шығармаларыңыз кірмей қалған шығар мына кітабыңыз қорқыттың монологынан басталады одан құнанбайдың монологына көшесіз одан Абай. абайдың монологына көшесіз ішінде бәрі бар енді Мен у бор бәрі соның ішіне кетеді одан кейін ақынның иран монологына көшесіз осы монологтар жоспармен жасалып келе жатыр ма сіздің шығармашылығыңызда деген мағынада осының барлығы тұтас бір дүние ретінде қарайсыз ба бұл басталған кезде қорқыт қорқыттың қөрі басталған кезде адамзаттың ой санасы артты сосын хайуандығы да оянды ыы барлық жағынан адамзат баласы келе жатыр ғой осы менің мәскеудегі білуімше осы сегізінші цивилизация біздің бастап отырған бұған дейін жеті цивилизациядан өткен екен адамзат баласы қырылып қалғанда біз соған келе жатырмыз енді әңгімеміз мұңға кетіп бара жатыр одан да бір өлең оқыңызшы қазақтар адамзат жан жарасын емдетуде қазақтар көп болса екен табиғат айналуда кер етуге қазақтар көп болса екен жер бетінде көзінің жасын түді қазақтар көп болса екен жер бетінде жетім менен жесірді қазақтар көп болса екен жер бетінде еркекті еркек әйелді әйел жер кетуде қазақтар көп болса екен жер бетінде бар ғалам күліәлемді тербетуге қазақтар көп болса екен жер бетінде екі бірдей дүние келбетіндебәркелді бәрекелді рахмет керемет мәке жаңа кер кеткен деген драманы жазғызуға себепкер болдым дедіңіз ғой мен сол драманы бір екі рет үш рет оқып шықтым ол жерде қысқаша енді ол мүмкін емес бірақ қысқаша екі ауыз сөзбен айтайын патша тағында ұзақ отырады тағында отырып өледі сол кезде таққа талас болады біреулер бағанаы патшаны қалай жерлейміз деп әңгіме біреулер ә, бағанағындай оның орнына кімді қоямыз деп әуре сондай кезде патшаның тағының астын қазып екі адам қаптасып жатады қарап отырсаңыз сол екі адам басынан аяғына дейін жүреді аналар қандай әңгіме айтса да аналар тасып жатады қандай әңгіме айтса да аналар тасып жатады енді ол тап мынау бір елдің жағдайы деп қоймаймын енді адамзатқа ортақ нәрсе ғой идея басыңызға қалай келді сол бір әділетсіздіктен туды да бұл х содан кейін отырып ы жаңа махамбеттен болды махамбеттен жаңағы содан кейін екеуміз отырып ағ екеуміз отырмыз енді ойлап жылады мынау кетіп қалды иә кәдімгідей жылады ма енді бірінші жазып қойған ғой айтпай ақ қояйық жүрүйде кім бар екенін осыдан жиырма жыл бұрынғы оқиға ғой иә содан кейін алып тастады да ана басқа бір театрға берді мына кісі жылап кетіп қалды бір екі адам келіс мен келе жатқанда өмір айтпайтын сөзімді айттым жетеуі келе жатты осылай мен айттым махамбетті екі жылдан кейін қайтадан өлтірдіңдер дедім вот содан бастап барсам еңіреп отыр міне идея содан туды иә иә жазыңызшы мыналарды жазыңызшы ағаең басында солардың аттары тұр х х ол енді үлкен бір қоғамдық резонанс тудыратындай сюжетке арқау болып отыр ғой бір ауыз сөз. енді қараңыз бір ақ нәрсе адамды сақтайды ол сіздің кәсібіңіз сіздің өлеңіңіз сіздің жазған шығармаларыңыз киноңыз сіздің қойған нелеріңіз менің тірі жүргенім қазір мен үшін жыр сондықтан адам тәй басып талтаңдағанда бір бала ең адам бақыт шағы адам адам жүмілуден асып қартайғанда бір бала мені алдап жібере беруге болады енді мыларға сен айтшы деп талтаяды қартаяды ақында. талтаймайтын қартаймайтын жыр ғана дейді біздің жазғанымыз ғана керек халық пьессада керекет кені бар жалпы хайуандық комедиясы бар қорқыттың көрі абылай хан бұл кісілердің енді сол драманың ішінде бұрынғы ежелгі заманның оқиғалары ыыы ә, суреттелгенімен бір ғажабы ыыы ә, қазіргі үнде, заманмен үндес үндесіп жатады үндесі қазіргі қоғамның тыныс тіршілігімен үндесіп жатады мен сонысымен қнды өлеңдері де, сондай деп ойлаймын мен Ө, қойылымды таңдағанда да біз бүгінгі заманмен үндес болмаса иә ол шығарма қойылымға алынбайды өйткені драмадағы сұраныс сол сосын ішкі тартыстарында кері кеткенде өте бір жақсы бір кейіпкер тапқан ішінде жаңа сиамски егіздер иә жаңалықдейсі қазіргі анау бірлесіп алып істейтін адамдар ғой иә сыбайластық иә бірге өте әдемі табылған кейіннен бұны сүйінбайда да қолдандық бірақ сүйінбайда бұл ажырамас екі қылып алдық қырғыз қазақ өйткеніяүлкен жаңалық болды кері кеткен жаңағы мүлдем қоғамдық нені бұзатын нәрсе өйткені басшыға қарай соның әрекетіне қарай бәрі кері кетеді жағымпаздықтың ең сорақылық түрі мысалы үшін тұрмағамбет тілеп туралы жаназасыз жерленген деген ә, драмаңыз бар иә қиялыңыз екенін мен түсініп отырмын бірақ түрмеде тепкілеп өлтіріп жатыр ғой енді жаназасы жерленесің деп жатыр ғой осындай жаназасыз жерленген осындай тақырыптарды не үшін аласыз сондай сюжетті жазасыз неге неге өйткені ақын күрескер ғой бұл кісі күреседі ғой өйткені қайшылық болмаса күреспесе ақындар айтпаса Ә, мәдениетті ізгілік жолға бастамаса осындайларды айта келе ә, жақсы жаңағы періштелік жағына басым несін аудармаса онда түкке қажеті жоқ біз сол үшін күресеміз фатимада да бұл қазір yeah. жемісін бермейді иә yeah. бұл жемісін кейін береді шығарманың бір лейтмотиві болады басынан аяғына дейін алып өтетін бұл жерде мына қорқыттың монологы бір лейтмотив сияқты рөл атқарып тұр бірақ мен қалғаным қорқыттың монологы бар ма жоқ па түсінбей қалдым себебі шағын бір монологынан басталады ішінде қорқыт туралы драма бар ыыы құнанбайда да солай әрқайсысында жеке жеке драма бар неліктен бұл біздің ұлы суретшілер бар ғой бізде ондай суретшілерд нышаны бар мысалы үшін ерболат м төлепбаев көп талантты адамдар енді бізде мынау драманың дамымағаны сияқты суретшіліктің дүниежүзілік келбеті келмей жатыр мықты талантты суретшілер бар қазір иә а бізден басқа халықтардың мынау суретшілер көп қой великий олар қалай великий болған қалай дүниежүзі мойындаған олар өзін өзі сезінгеннен кейін эскиздер оған дейін мынандай эскиздер жасаған анау өлеңнің ішіндегіе өлеңдер бейшараның монологы қорқықтың монологы абайдың монологы анау мынаудың бәрін жинағанда соның бәрін мына қапшығына салғанда дүниені аралап кеткен бүкіл әлемді шарлап шаршап талып кейбіреуі өліп қалған жолда содан кейін келіп великий суреттерін салған оның бәрі эскиздер менің өлеңімдегі анау он үш томның ішін Міна ішіндегі монологта мынау төрт томның ішіндегі әдейі салып қойдым мынау қорқытыңыз да абайдыңыз да құнанбайыңыз да бәрі пьесалардың ішінде кірекен кейін біреу ойлауы мүмкін өзінен өзі көшірді бұл деп сондықтан төртінші томды алыңызшы мен бір нәрсе оқып берейін бір ақ жол мына қара міне аталмыш төрт томдық таңдамалы немесе менің тұтас шығармашылығым хақында қақпақ ауызға иншалла қазан қалып жан алғымға тіреліп тән таупығын тапқызар тәңір тараза тар дейін тұлпар шаптық шамасы әрине туа бітт табиғи қалпымызға әләзір шама шарқымызға қарай енді осы таусылып түгесілер сиыр құшақ саржағал молақ тұста көркем сурет өнерінің бояу тілімен айтқанда өлең жырларымның эскиздерім ал драмалық дастандарымның полотноларым екендігін ұлы мәртебелі оқырмандарым есіне тағы бір мәрте қайталап сала кеткім келеді кейіннен қисынсыз итыр қылжың маймыл май әжуа кейбір күншіл күпір пенделердің керауза, әнтек қисаймай у шу шығармасына бекерден бекер жазып отықан Жан қазағым таң ғажабым қаңғыртып қайыр сұратып жібермесін күн күтіп тұрған хан базарың қам қазағым ұлы жүзден наразы орта жүзден наразы кіші жүзден наразы түгел разы етуге табу керек амалдап үш табақты таразы тап осылай жазу басқаны білмеймін сізге жарасады себебі ә, сіз шалт айтасыз мына қараңыз мен бір өлеңіңізді оқийын иә yeah бәрінде сіз ал дүние деп бастайсыз ал дүние аяқтайсыз ол кілтім кілтіңіз басқалар иәсын yeah, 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 yeah. ал мен ал дүние деп қойып құдай жалғыз ол хақ құдай құлшылығын қылайын одан басқа жоқ құдай болса енесін ұрайын mm -hmm. осындай бір шалт сөздеріңіз okay. өте көп, көпсізд okay сіздің характеріңіз егер өзін біреу солай құдаймын десе иә yeah. оны неге аяймыз біз иә yeah. yeah. неге қорқамыз біз одан иә yeah. Иран ғайып бірден менің ойымша мақтау естімеген әбден сынның тезінен өткен ыыыы бұл әдебиеттің отымен кіріп күлімен шыққан дәл қазіргі тәуелсіздікке дейін тәуелсіздіктен кейінгі өзі әр ақын өз заманының үні ғой кейінгі осы қоғамның үнін батыл жеткізген көркемдеп жеткізген бірден бір ақын болса ол ғайып. бұл кісі енді өмір өлең жазды жүз жыл өтсін екі жүз жыл өтсін Ө, бұл дәуір да ә, тарих болып қалады ғайып оқыла береді бәрекелді мына ә, арна арнау өлеңдер көп дедім ғой ираха сізде ол ә, өл арнау өледің өлеңдердің барлығы мақтау екен деп ойлап қалмасын жұрттар соның көбі сынау екен адамды көзім бақырайтып қойып иә yeah. бұл кісі сынайды және оны өзінің кітаптарына кіргізеді яғни енді шындықты жасырғысы келмейтін шығар ә. және ол ыыы ә, оқырманға меніңше қысық. біз осындай конфликтілерді жасырамыз mm -hmm. неге жасыратынымыз түсініксіз қайта ол конфликтілер ашыққа шығу керек жарыққа шығу керек міне біздің сонда өміріміз мына тіршілігіміз жеңілдей ма деп мен ойлаймын мен оқиыншы иә оқыңыз өзіме жазған авто yeah, эпитопянн ианғақа деген тәуелді елде туылып маңып өстің суретім тұрған болу yeah, кереке тәуелді елде туылып маңып өстің ділсіз дінсіз нөн қоғам өліміскін тәуелсіздік алсақ деп жан жасын ойнап <coughs> жалындап жанып өстің Тау мен тас деген кезген қаңға Тәрш тақтың тажалдығын сезген қаңға жеке басқа табынбай жырғайыпта тәуінде тағдырыңнан безген қаңғы шектен шығып кетіп ең сырап, міне енді өліп тындың солай шырақ жер бетіне сыймаған байғұсым ау жер астында жатырсың қалашыдап екінші өлеңіңіз екінші өлең керталғау азғынданған қоғамы адамның ең жаманы оқығаныңа кел маған деп атырмын шалдың өлеңі деп жазып қойдым кел кітабыңыз бар ғойш л махаббат жоқ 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 жердің бетінде ауада отта суда о кімде іздеп оны таба алмадым дейсің сен қарабасың, қаталап ел өтінде, рас айтасың ғалам азға бүгінде заман азған адам азған бүгінде абай айтқан мақабатсыз дүние бос азып тозып бітердейміз түбінде мұндай сұхбатқа мұндай жүздесуге бізге бөлінген бір сағат емес бір күн бір түн уақытта жетпейді біз құштар болып отырған дүниеге басқаларда құштар болмауы мүмкін емес кітап оқыңыздар ағайын